Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, HTML, CSS, JS сабақтарының 20-ші бөліміне қош келдіңіздер. Біз бүгінгі бөлімде мынау хедерді былайына скролл жасағанда түсін скрит етеміз, одан кейін көрсетеміз деп, соны скролл жасағанда скрит етіп, былайына жоғары қарай скролл жасағанда көрсететін істейміз деген еді. Бірақ оны пока істемей қоя тұрамыз ау дейм, өйткені оны JavaScript пен ситім болғандықтан оны түсіндіру үшін бірінші біз полностью JavaScript-терді үйренуіміз керек. Полностью болмаса да хотя бы андай айнымалы және де өзге де объектілермен жұмыс жасауды үйрену қажет. То есть оны мынау бірінші біз мынау бүкіл дизайнды верстка жасап алайық, яғни HTML, CSS-пен ғана жұмыс істеп алайық. Одан кейін барып JavaScript-ке көшеміз ең соңғы жағында. Пока біз енді бүгінгі сабақта мынау менің жұмыстарым деген мынау аймақты, осы блокты жасайық. Оны жасау үшін біз HTML, то есть мынаның HTML, CSS-пен ғана жұмыс жасаймыз. Біз енді JavaScript-пен енді мынаның барлығын бітірген соң ғана JavaScript-ке көшейік, чтобы өйткені JavaScript-те как бы оңай тақырып емес, оны ұзақ түсіндіру керек. Так, енді біз оны жасау үшін біз мынау index.html-ге барамыз да мынау мейннің ішіне мына жерге былайынан бүйтіп комментарийлармен бөліп қояйық, чтобы қай жерде не жасалғанының барлығын жазу үшінші. Так, біз мына жерге басты сурет немесе жақшаның ішіне hero деп жазып қояйық. То есть бұндай комментарий негіз жазу міндетті емес, оның просто сіз кейін өзіміз шатас кетпей үшін керекті нәрсе. И келесі нәрсе, бізге мына жерде басты суреттен кейін біз енді мынау жұмыс категориялары деп па, осындай блоктың аты осылай аталады, жұмыс категориялары деп. И осының ішіне біз мынау нені жазамыз, яғни ол бізге бір div блок керек, ол блокқа біз категори деп класс береміз, Enter бассақ, мына Эмет біздің орнымызға кодымызды жазады. Так, енді біз мынау дизайнға бірінші мән беріп қарайық. Бізде мынандай менің жұмыстарым деген титул бар. Оның үстінде мынандай бір сызық бар, как бы көрнекі әдемі көріну үшін осындай бір сызық берілген, соны туралау керек. Одан кейін мынау табиғат көріністері, мыналар енді қазір. Пока енді мынау екеу ең бірінші өйтіп сразу бәріне шаба бермей, мынау үстіндегі мынау сызықпен мынау менің жұмыстарым дегенді жасап кетейік. Оны жасау үшін біз div арқылы сызықты бірінші жасау үшін оған div деп жазамыз да. Так, div точка категория и екі нижний пробел, бұл жерде сызықтың ағылшыншасы line деп аталады, или divider, жоқ, line деп жазсақ лучше осылай дұрыс. Одан кейін екіншісі ол div точка бізде болады категория, екі нижний пробел бізде title дейді. Enter басамыз. Енді осының ішіне біз жазамыз менің жұмыстарым деген тема сөзді жазу керек. Так, енді біздің сайтқа барып қарайтын болсаңыздар, міне менің жұмыстарым деген нәрсе тұр. Енді мынау категория line деген іші пустой болғандықтан бізде ол ештеңе көрінбей тұр. И енді біз мынау hero-дан төмен түсеміз да, енді осы жаққа барамыз да, ой hero деп па. Категория екі нижний пробел line деген селекторын жазамыз да, CSS-тің, и осы жерге лайнға біз мынандай стиль беріп кетуіміз керек. Оған хотя тұра тұрыңыздар, одан кейін мынау контейнердің ішінде тұр ғой. Мына көрдіңіздер ме, екі жағынан ол түсіп тұр, оны біз контейнерге беруіміз керек. И мынау категорияның жанына контейнер дегенді осылай жазуға болады, либо бит жазсақ та болады. Былайынан хотя нет, лучше осы категорияның жанына жазсалайықшы контейнер деп. Сол кезде мені мынау ортасына жабысады. Так, одан кейін бізде мынау категорияда одан кейін отсып берейік, чтобы асты үстіне ше, қазір точка категория деймін да мен. Категория line, мына өшептесі line. И бізде мына категория деген стиль бар. И осыдан біз margin дейміз де. Margin'ning birinci mani, eğer isterseniz şık bitpese, 40 piksel degen o üstasına beriledi. 40 piksel otup al 0 degen, onun jaq sal jağına 0 piksel beriledi. No, neyin kesini olub tursun, da konteynerda jande oylap turganim, ulça bölük blokka tırayıq depşi. Sonuqtan bitdi salamız biz. div.container dep üstüne yazamız da. И biz now bükül kodda son işine tığımız gerek. Так. Mana nava men beringizler. Şu кезде mana bär durus, и mana üstasından otup berilip tur. Endi bizning now çutam ne jerde köp otup berilgen siyaqtı şe 50 piksel emas, odan da köp men berik. Oy 40 piksel emas, tak 60 piksel ma berik. Tak berdim biz, tak saqtadım. Так, вроде нормально. Енді біз мына категория line дегенге біз мынандай сызық істеу үшінші, так егер де мынаған мән берсеңіздер, мынандай сызықты сызу үшін бізге border керек. Егер де естеріңізге шығып кетсеңіздер, мына сызықты сызу үшін border керек. Бірақ ол border 4 жанына да береді, үстіне де, астына да, оң жақ, сол жағына да. Сол үшін біз только бір жанына ғана беруіміз керек. Border top немесе border bottomға беруіміз керек. И осы жерге 1 пиксель дейміз да, solid red деп қазір қызыл сызатым болса, міне мынандай қызыл сызық тұр. Бізге бірақ ол қызыл емес, мына жердегі түсін тауып алайық. Ол үшін мынау менің жұмыстарым деген ашатын болсаңыздар, мына сызық дегенді басатын болсаңыздар, и мынау дизайн дегеннің ішінде дизайн емес, мына inspect дегеніне бару керек. И потом мына border деп өзі-ақ жазылып тұр. Мына жерде мынау 1 пиксельден кейін мынау мына RGB дегенді копирт етіп алайық. Ctrl C мен. И енді мына red-тің орнына соны ставить етсек, сол кезде бәрі дұрыс болады. Міне біздің стильге сәйкес келіп тұр. Бірақ енді қараңыздар, мынаның ұзындығы өте үлкен. Бізге ондай ұзын нәрсе керек емес. Мына жерде кішігірім ғана, ол 111 пиксель. Біз 120 пиксель деп бересіз, как бы with 120 piksel дей саламыз. Так, сол кезде ол байқала жақсы тұр, оны по центру жіберу үшін, центрге жіберу үшін margin auto дейміз. Міне по центру кетті. Мынау менің жұмыстарымды да солай істей салуға болады. Категория line, потом бізде категория title де менің жұмыстарым деген нәрсе. И осыны да солай жасау үшін біз margin auto дей саламыз. Бірақ ол по-моему ештеңеге мән бермеу керек, өйткені біздің бэкграундымыз өте үлкен ұзын болып тұр. Так, тұратыңыз, бэкграунд деймін де, қазір мен red деп беретін болсам, мынаны көрдіңіздер ме, margin auto деген әсер етпейді, өйткені ол ұзағынан кетіп қалған, оны YouTube margin auto емес, просто бізге текстті ғана ортаға қойып қой, сол үшін біз text align центр дейміз, яғни қалай өзі выравнивание текста по центру, яғни текстті центрге қою үшін текст align центр деп жазасыздар, сол кезде текст центрге кетеді. Одан кейін мән беретін болсаңыздар, мына екеуі жабысып қалды. Так, мына редті өшіре салайын, керек емес бізге ол. Мына екеуі жабысып тұр, соған отсып беру үшін mg margin, так margin бізге топ емес, кейін мынау астына да керек болады бізге. Так, жоқ, лучше бітті салайық, пока margin топ дейміз да, осы жаққа біз үстінен, яғни үстінен 30-40 пиксель дейік, 40 пиксель бірақ көп көкіретін сияқты. 40 пиксель емес, бізге лучше бір 30 пиксель более-менее нормальный сияқты, я. Так, одан кейін мән беріңіздер, менің жұмыстарым дегеннің шрифті ол сәл өзгеше, егер менің жұмыстарым дегенді мына жақтан выделить етіп қарайтын болсаңыздар, и инспектке баратын болсаңыздар, мына фонд философер дегенді білдіреді. Ол бізде ең баста біз мынандай айнымалылармен жұмыс жасап өткенбіз, чтобы андай өзгертуге оңай болу үшін. Сол үшін біз осы айнымалыны пайдаланамыз. Бізде фонд family 2-ге тең ол философер деген, и біз мына категория титлдің ішіне барамыз да, font family-ді береміз да, бізге сол айнымалын пайдалану керек. CSS айнымалына var дейміз де, Font family yıkadığımız tak yıkma birma diyeceğim ismiş kut. Mena font yıkayken font family yıkı. Tak şimdi bari duruz. Odan keyin bizge font size beru gerek. Font size bizde 50 piksellik bolyemini jetib deb o'ylayman. 50 jetpimmi? Jeted texte. Значит, bizde 50 piksel o'sib kuncha qoladi. Так. Font size 50 piksel. Так, дальше. Уже ast jag'ina tushamiz. Hozir bugungi kun mening жұмыстарым бәрі дұрыс. Мына анышы сразу андай адаптивный кете салайық. Қазір менің жұмыстарымдегі қазір F12-ін бассақ, либо мынау режим разработчикін ашсақ, неде респонсивтің орнына мен iPhone 5S как бы ең кішкентай соткадағы экран ғой. Соған стиль беріп кету үшін біз былайынан сразу осымен жұмыс жасап кетейік. Оған font size деген мынау бастапқы мәні ол 0 мен 576-ның арасын береді. Сол үшін біз осы жерге ең төмен мәнді беруіміз керек 20 пиксель. 20 пиксель емес, так 22 либо так 22 вроде нормально. И 22 пиксельден бөлек енді осыны копирт ете аламыз да, мына категория title деген категория title-гіне мына 576-тан кейін оған да мән беріп кетуіміз керек. Яғни 576-тан кейін бізге оған font size ретінде уже 22 емес, бір 25 пиксель беріп көре салайық. Оны көру үшін енді мәнін responsive'ке барамыз да, міне. Так, 576-тан кейін сәл дәуі берік. Міне, сәл үлкейді, яғни 576-тан кейін 25 емес, даже нерге 576 деп жазатын болсам, 576-тан басталған мәніне біз бұлай 25-тен де көп мән берсек болады екен, 30 берсек тіпті керемет болған сияқты. Иә. Дальше енді мынаны копирт етіп аламыз да, 768 бен 992-нің арасына жазамыз. Оның арасы iPad Pro-ға сәйкес еді, по-моему, или iPad-қа. iPad-қа екен. Енді осы жерге копирт етіп ставить еттік. Енді 768 бен 992-нің арасына мән беру үшін енді біз бұл жерге 35 емес, уже 40 пиксель десек нормально шығар. Yani менің жұмыстарым деген нормально орын алып тұр. Одан кейін бізде мына 992-ден кейін жазамыз. Енді мына так респонсивке барамыз да, респонсив деген басамыз да, 992 деп жазайық мерге. И оның ішінде біз 30 пиксель емес, бізге мына жерге 50 пиксель берсек нормально сияқты. Так, дальше 1200-ге барамыз да, бұл жаққа да жазамыз. Бұл жаққа 50 пиксель емес, уже 60 пиксель берсек нормально. Міне. Так, дальше мынаны жапсақ қалай өзі 60 пиксель нормально. Или үлкен сияқты ма? Так, что-то 60 пиксель үлкен сияқты, лучше 55 пиксель жазып салайық. Ну, енді нормально енді. Осылай енді адаптивно істеп кеттік. Енді мынау астындағы мыналарға істеп кетуіміз керек. Енді мыналарды істеу үшін так, бұған енді бізде мынандай нәрселер жазып кету керек. Бізге егер естеріңізден шығып кетпесеңіздер, Flexbox Grid деген нәрсені пайдаланған болатынбыз, ой жазып кеткен болатынбыз. Оны туралау үшін, ой, то есть осындай нәрсені істеу үшін егер естеріңізден шығып кетпесе, сол сетка Flexbox Grid дегенді істеген болатынбыз. И ол бізде мынандай мынаған мән беріп қарайтын болсаңыздар, мынау бізде мынау бір жол, и оның ішінде мынандай үш түрлі колонна тұр. Көрдіңіздер ма? Енді осындайды істеу үшін бізге сол не керек? Flexbox Grid-тің стильдері керек. Оны жасау үшін div деп басамыз да, .row деп Enter-ді бассақ, бізге жол керек бірінші. Одан кейін бізге керекті нәрсе ол div. Так, мына жаққа барып қарайық. Жоқ, div емес, так. Иә, div. Бізде div. Bizge şkalonlardan turat narsesi üçün bizde 12 bölükge bölüngen setki jasagan etdik o. Şkalonlardan turu üçün bizge kol 4 desek 4 şkalonlarga bölünet. Tak bizge paka birinci mınanday biriyön gana jasap ketik mınanın işi. Чтобы kalgandar prostogan uksaydı o. Onu jasau üçün biz mınanday div.category екі нижний пробел item деген жазуымыз керек та enter бассақ сол кезде мынандай нәрсе пайда болады. Одан кейін сол категория div. Жоқ, тұратыңыздар. Div. Категория жоқ, бұлай емес негізі. Осылай жаза берек. Екіншіне пробел. Одан кейін image деп жазуымыз керек. Как бы сурет оғы. И осының ішіне біз image-ді тұғымыз керек. Осының ішіне енді біз мынандай бір табиғат көріністеріне байланысты сурет керек. Оны не қылу үшін? Ондай сурет табу үшін unsplash.com сайтына кіріңіздер. Бұл сайттан как бы суреттерді тегін лицензияда пайдалана беруге болады. То есть как бы бұл жерде андай авторский правомен тегін таратыла беруге болады. И бұл жерге біз енді ағылшынша жазсалайық nature деп. Яғни nature деген бізде табиғат дегенді білдіреді ағылшынша. Так, енді осы жерден біз бір табиғат суреттеріне байланысты. Одан кейін қараңыздар, мына жерде ше дизайнда мынаның барлықтары ұзын суреттер ғой. Біз ондай емес, мынандай бір жалпақ сурет алайық, чтобы кейін соған байланысты стилімізді әдемісі үшін. Так, мына бір ағаш саласын еш. Скачать етейік. Так, бұны копировать етеміз да, показать папки. Копировать. И біздің мынау проектіміз тұрған жерді ашу үшін HTML CSS деген папканың үстіне барамыз да, Reveal in Final Explorer деп жазатын болсаңыздар. И мынау Images деген папканың іші, и осының ішіне вставить етеміз. Мынаның аты бұлайына ұзақ аты керек емес, оны переменді салайық. И оған как бы категорияды қысқаша cat дейміз де, сызықша nature деп жаза салайық. И енді осы суретті біз мияққа қосуымыз керек. Оны қосу үшін images оны қосу үшін бізде мынандай images деген папка, оның ішінде cat nature деген сурет. И как бы мне жерге біз табиғат көріністері деп просто жазып саламыз альтернативный текстің ішіне. Альтернативный текст ол бізде егер мына суретіміз бір какой-то причине шықпай қалатын болса, бір серверде мына суретіміз өшіп кететін болса, сол кезде мына табиғат көріністері деген текст біздің экранға шығып тұрады. Так, мына жауып тастаған керек емес уже. Так, енді мына жаққа барсаңыздар, біздің сурет мынандай гигантский размерде болып кетті. Так, оны пока оған мән бермей қоямыз. Біз енді мына div, одан кейін точка, div, ой, тұра тұрыңыздар. Div, точка, енді бізде category, екіншіне пробел. Бізде titles пайдаланып қойдық қой, енді бізде мынау как бы аты ғой, name деп жазамыз оны. Категорияның аты, яғни категорияның аты бізде ол болады табиғат көріністері. Табиғат көріністері. Так, енді сайтқа барып қарайтын болсаңыздар, мына табиғат көріністері деген дұрыс шығып тұр. Енді біз осыларға енді стиль беріп кетеміз. Так, оған беру үшін бізде былайынан береміз. Так, точка категория бізге титл емес, бізге бірінші имейджге беріп кету керек. Имейджге емес, имейдждің ішіндегі имейджге сурет беруіміз керек, өйткені ой осы суретке стиль беруіміз керек. Ол жерге with дейміз да, 100% дейміз. Сол кезде более-менее кішіреу керек. Так, мынаны қазір бүйтіп жауып тастайықшы. Одан кейін мына табиғат көріністері деген по центру кеткен нәрсе, оны туралау үшін без плайнан категории точка категории name diğimizde text center text align center деп жазамыз. Текстті ортаға қою үшін. Одан кейін егерде мән беріп қарайтын болсаңыздар, мына үстің жағынан сәл 30 туп бар. Оған мән беру үшін empty дейміз де, margin top. И оған бір 20 пиксель берсек, более-менее достаточно деп ойлаймын. Одан кейін мына табиғат көріністерінің размері сәл үлкендеу, font size дейміз де, оған 30 пиксель береміз. Так, 30 пиксель слишком көп сияқты. 30 пиксель емес, 25 пиксель бере салайық. И бізде шрифт ол мынау font family var 2. Міне бәрі дұрыс. Так. Нормально деп ойлаймын. Так, font family бәрі дұрыс. Так, енді бізге единственно істейтін нәрсе ол мынау сурет сәл ұзын болу керек, Значит, біз суретке нақты бір размер беруіміз керек. Оған нақты размер беру үшін мынандай нәрсе бар да. Біз мынау категория image дегенге бермейміз да. Или осыған берген дұрыс бекен. Так, тұратыңыздар, осыған бере салайық. Height деймізді нақты размер береміз. 400 пиксель берейік. 400 пиксель берсеңізді сурет былайынан созылып кетеді. Бұны біз өткен 19-шы урокта мынандай object-fix деген CSS свойства айтып кеткенбіз. Сол арқылы осы суреттен туралауға 10 ішіне cover десек мен тураланады. Бірақ енді мына жерде width-дің размері чота үлкен болып тұр біздеші. То есть мыналарды қарайтын болсаңыздар, орталарында үлкен разница бар. И біз енді осыны туралау үшін бізде мынандай нәрсе бар болады. Так, object with cover. Мынау category image дегенге width 70% дейміз бе, қалай болады? Так, бұлай емес. Бұған 100% қалдыра саламыз. Категория image деген мынандай селекторға ашып, бірақ категория әшейін image деген бар ғой бізде одан бөлек. Категория image, и осы жаққа біз енді не беруіміз керек? Оған бір width деймізде 70% десе қалай болады екен? Так, бұлай емес ше негізі. Категория image емес, категория item бар ғой бізде. Категория item деген классқа 70% береміз. Сол кезде былайынан болады. Енді қазір мынаны қараңыздар, біз енді осыны сәл көбейтейік. Көбейтейік дегенде қазір тұратыңыздар. Бізде мынау қол 4-тен бастап қой. Біз осыны дубликат жасаймыз да. Ctrl Shift и нижний стрелканы басатын болсақ, 3 копия жасаймыз. Бұл кезде мені 3 түрлі нәрсе пайда болды. Мына табиғат көріністерінің орнына бізде love story. Ал мынау неде қызықты сәттер деген. Деп тұратыңыздар, қызықты сәттер деп жазайық. Так, енді біздің сайтымыз более-менее нормально. Енді мына love story-ға біз мынақты unsplash деп поискке жазамыз, love деп. Сол кезде мынандай бір суреттер шығады. Мына бір сурет әдемі сияқты ғой. Мына өзі осы жақтан unsplash-тан тартқан суретім екен ғой. Бұны емес, енді сәл басқаша бір сурет таңдайық. Так, man and woman деп жасақ. Ер мен әйел деген как бы сол более жақын ғой. Мына бір сурет скачать етейік. Love Story-ға. И қызықты сәттерге бізде мынандай вечеринканың суреті. Вечеринка осынша party деп аталады. Сондықтан Так, енді жерден мынандай так bir билеп атқан bir сурет жоқ екен ешқандай. Мына bir сурет скачать салайық. И енді оны қазір показать папке дейміз де, осы соңғы екі сурет. Так, показать папке. И осы екеуін скопировать, вырезать етіп ала саламыз да, этот компьютер либо мына жақтан мынау уже жаттап алған шығарсыздар, HTML CSS деген папканың үстіне барамыз да, Reveal in File Explorer десеңіздер, сол папканы ашады, и images, и осының ішіне лақтырамыз. Бізде мынау AB фонды деген не еді? А, мынау love story екен, бізде переименовать етеміз де, cat сызықша love деп жазып салайық, чтобы көп жазбай қойсын. Ал мына екіншісіне переименовать, так, переименовать. И бұған cat дейміз да, love емес, енді бұл жаққа party деп жазамыз, как бы қызық сәттер жүргенге вечеринка деп айтып кеттік қой. Енді мына жаққа cat love, ал мынаған cat nature-ның орнына cat party дейміз. Сол кезде, ой, мыналар болдырудың керек емес бізге. Енді қазір қарайтын болсаңыздар, бізде уже міне сайтымыз более-менее нормально. Бірақ мыналардың элементтердің орналасу суретіне мән беріп қараңыздар. Бізде мынау нелер бар ғой? Бәрі бір жанға кетіп қалды былайынаншы. Бізде дизайнға қарайтын болсаңыздар олай емес, былайынан тұру керек. Біреу төмен, біреуіне мынау екі жағына жабысып, ортасындағысы по центру кету керек. Ондайды істеу үшін бізге мынандай CSS-те мынандай нәрселер бар. Псевдо селектор деген. Біз оның алдында ховермен жұмыс жасаған болатынбыз. Егер естеріңізден шығып кетпесе, бір жерде біз ховер дегенмен жасайтын жұмыс жасаған болатынбыз. Find team'да ховер деп жазатын болсам, ой, H. Міне button hover деген мынау екі сызықша, ой, қос нүкте арқылы жазылатын нәрсе hover деп аталады. Ой, қос нүкте арқылы жазылатын нәрселер псевдо селектор деп атайды. Ол как бы селекторге дополнительно қосылатын нәрселер. Мысалы, қараңыздар, бізде категория так тұратыңыздар. Так. Бізге мынау мына жергеше мынау row-дың жанына categories мынаға мән беріп, мынау бізде мынау row деген жер тұр ғой, мынау менің жұмыстарым, одан кейін div class row деген мына суреттердің кеткен жерші же. Осы жерге біз Row-дың жанына category images емес, так енді бұл жерге category list деп жазайық. List деген список дегенді білдіреді қазақша тізім. Осы category listке біз енді осындай так мына үсті жағына жазамыз. Так, category line, и бізге мына жерге line емес, list керек. Так, бұған енді background беріп кете салайын, чтобы бізде қалай жерде тұрғанын көру үшін. И қараңыздар, бізде мына элементтер дұрыс орнатылмаған көрдіңіздер ме? Мына біріншісі мынаға жабысып тұр да, бірақ қалған екеуі былай қарай жабыспай тұр. И осыны туралау үшін бізге мынандай стиль беріп кетуіміз керек. Категория дейміз да, категория list дейміз да, мынандай нәрсе бар. NTZ child деген нәрсе бар. Now, NTZ деген не? NTH деген, яғни NZ дегенді білетін шығарсыздар, как бы анда есептегенде қолданады. Мысалға қазақ тілінде бірін есептеу, яғни реттік сан есімдерде мысалға бірінші, екінші, үшінші деп кететін нәрселер бар. Сол сияқты мынау ағылшыншадағы нәрсесі бар. Ол бізде NTZ деп аталады. Оны бұлай NTZ child деген, яғни осы категория листің ішіндегі бірнешінші элемент деген білдіреді. И осының ішіне біз мынандай нәрсені жазатын болсақ, біз бір дегенді жазатын болсақ, и осының артына background yellow деп жазатын болсам, қазір бізде мынау бірінші элементі, мынау категория листінің ішіндегі бірінші элементі бізде ол мынау col 4-ке тең ғой, дұрыс па? Осыны алады. Оны қарайтын болсаңыздар, қазір мынаны сақтап кететін болсақ, Так, что-то мына өзгермеді ол. Или бұлай емес, n+1 ме еді? Так, n+1 десем бәрі өзгеріп кетеді екен. 2n+1. Жоқ. 2n-1 ме еді? Так, тұра тұрыңыздар, маған жазылу реті қалай екеді, здесь не шығып кетпеші. Так, ntz child CSS деп Google-ден іздейміз. И мынау так developer Mozilla-ға кіріп қарай, осы жақта более нормально түсіндіріп жазған. Так, былайынан n арқылы жазылады екен ғой бәрі. А, міне ODD деген бар еді. ODD деген андай тақ сандар дегенін білдіреді. Бізге мынау тақ сандарына стиль беру керек. ODD деп жасақ не болады? Так, что-то мен вообще түсінбедім. Осылай жазылатын еді барлығы. Так, even описывает элементы среди групп соседних с четными номерами. Even. Так, мүлдем түсініксіз болып тұр. Қазір менің істеп атқаным бар ғой. Қазір бір минут тұра тұрыңыздар. Мен жаңағы қателікті таптым. Бізде мынау ntz child деген істемей тұрған себебі ол мынаның кесірінен болып тұр. Қазір мынау өшіріп салайық. Бізде мынау background list осылай тұрсын. Бізде мынаның кесірінен болмай тұр. Оның барлығы шы бізде ntz child-тың орындалу үшін мынандай элементтердің барлығы бірге тұру керек, то есть бірдей уровенде мынандай болып ше, call third болып. То есть біз call third ntz child деп жазсақ болады. Мысалы, қазір қараңыздар, мына точка call third деймінде. Ой, тұра тұрыңыздар. Call third и қосыныкты ntz child деген i2 деп жазатын болсам, и осыған мен қазір екіншісінің артына background color red деп беретін болсам, либо мына Rebecca purple. Сол кезде мына екінші элементі не қылады? Егер де мына 2 емес, мен 1 десем, бірінші элементіне мынандай көк түс беріледі. Либо былайынан ODD деген тақ сандарға розовый түс беріледі, яғни бірінші, үшінші элементке. Енді біз бұны бұлай істемей-ақ қояйық, өйткені call third деген ол бүкіл жерде пайдаланады. Ол мысалға мынау қазір CSS-ті егер біз мына астына да. Так, бұл жерде емес екен. Бұл жерде пайдаланған сияқты еттік қой, вроде call third дегенді. Так, мақұл, бұл жерде жоқ болса, просто оны call third как бы общий класс бізге именно осы жерге керек. Сондықтан біз мыналарды бұлай істейтін боламыз, мыналарды қазір ашамыз да. Біз мына категория item дегенді өкінішке орай енді мынаның ішіне тығу керек болатын болады. Категория item дегенді копировать етіп аламыз да, мына call third-тің ішіне добавить етеміз да, и мына div класты өшіріп тастаймыз. Бұнда өшіргенде аккуратты болыңыздар, мынау басы и соңын өшіру керек. Мынаны қараңыздар кодқа. Мына былайынан қалу керек біздің кодымыз. И мына так біздің элементтеріміз былай орналасқан енді. Так, енді мынау категория item тек копировать етіп аламын да, мынаның ішіне қоямын да, мынаны өшіріп тастаймын, мынаның жабылған жерін өшіріп тастаймын да, енді мынаны жылыстам сохранить етемін. И мынаны да солайынан копировать етіп алып, мына жаққа добавить ету керек. Так. И мына жақтан жабылған жерін өшіріп тастаймыз да, былайынан қалдырамыз. То есть міне бізде бәрі былайынан қалу керек. Міне бірінші элемент, екінші элемент и қызықты сәттер деген үшінші элементі категорияның. Енді біз мына жаққа смело категория айтыммен жұмыс жасақ болады. Категория айтым ntz child енді бізде мына ODD емес, бізге. Так, тұра тұрыңыздар, мерде категория айтымге біз стиль бердік бәне. Мына өз 70% деген апсай көргөдім. Так, енді косяк бола тұр ғой. Значит, біз мен қа суретке 70% беруіміз керек. Ай, ё-моё. Так, нам турало проблему кутту. Блин. Так, ондай болса біз мына категория айтымның ішіне бір div таба кетейік. И осы дифтің ішіне мыналарды лақтырайық, чтобы андай біздің стиліміз дұрыс көріну үшін. И мынаның ішіне де div добавить етемін да, осының ішіне мынау біздің кодтарымызды соның ішіне лақтырамыз. Так, көрдіңіздер. Так, как бы андай шатасып кетті ше негізі мынау бар ғой. Бірақ өкінішке орай енді дизайнға байланысты істеу үшін осылай. Так, beautify файл деймін. Так, бәрі дұрыс. Мыналарға мән беріңіздер. Мына 3-ші элемент қызықтатты деген осылай істелінген, яғни категория, оның ішінде бір div бар, оның ішінде бізде мына суретпен қызықты сәттер деген бар. Барлығы солайынан тұру керек. Енді бізге мынау өз 70% емес, енді бұл жақ 100% болып қала берсін. Бізге мына категория item, одан кейін бізге категория itemнан кейін тұрған қараңыздар, бізде мына категория айтымның ішіне қазір мен мына қашы былайынан пробел, одан кейін біз div деп жазып жүрдік қой. Соны жазатын болып біз мына қазір with 70% дейтін болсақ, ол бүкіл не әсер етіп кетеді, яғни мына категория айтымның ішінде қандай div бар, мынау div бар, мынау бар. Одан кейін мынау бар, 3 түрлі div бар, үшеуіне де 70% әсер етіп кетеді. Бізге олай істеудің қажет жоқ. Бізге только мынау категория item тұрған div-тан кейінгі мынау div деген тегке, то есть қараңыздар, мынандай дочерний и потомки деген әңгіме бар да, бұл жердеше дочерний деген только осы мынау категория item-нан тұрған категория айтымнан кейін ғана тұрған элементті дочерний деп атайды да, мынау div қана мынау категория айтымның дочерний элементі бола алады. Ал бірақ потомки деген ол осы да, одан кейін мынау да, так, то есть потомки деген мынау div, мынау div, мынау div, мынау сурет, осының барлығы осы мына категория айтымның потомки болады, яғни ұрпақтары болады да. Ал дочерний элементі деген, яғни бағының элементі, ол только мынау ғана болады. Біз осыған ғана стиль беру үшін, мынау дивке ғана стиль беру үшін біз былайынан жасаймыз, мынандай пробел емес, осының орнына мынандай стрелка қою керек. То есть мынандай көріп тұрғанша сіздерге көрінбей тұрмайлы. Так, міне мынандай стрелка беру керек. Осы нәрсе, либо былайынан арасын ашып қойсаңыздар да болады. Міне мынандай стрелка только дочерний элементіне ғана стиль бергенде пайдаланылады. Егер де қазір маған қарайтын болсаңыздар, міне қазір маған артына мен red деп берейін. Так, bg. Либо мына қара түсті бере салсам. Сол кезде міне көрдіңіздер ме, арт жағында только осы неге ғана беріледі. Ал егер де мен қазір былайынан берсем, мынау div-тің орнын жойып тастайтын болсам, онда ол черный барлығына беріледі да. Соның кесірінен бізде мынау бәріне 70%-тен беріліп кетті. Мына жерде міне өйткені мынау элемент тұрда, ол общий ұзындығы мынау болса, бізде бірінші div-қа мынау 70% берілді да. Мынау 70% берілді, мынаның 70%-і, то есть одан кейін оның ішінде мына суретке мынау 70% берілді, то есть ол мынау қараның ішінде тұрған нәрсе. И текст та осы жерде міне мынандай нәрсеге 70% берілді. То есть бізге только дочернийіне ғана беру үшін мынандай сызықша арқылы береді. Ой, сызықша деген стрелка арқылы. Сол кезде міне былайынан только осы ғана беріледі. И енді біз мынаған стильді енді туралау үшін так, бізге мынаны подцентр қою керек, мынау div тышы, соны подцентр қою үшін бізге енді мынандай стиль жазып кету керек. Мынау ODD-ның орнына бізге екінші элемент емес, ол так n+1 болу керек. n+1, значит, ортасы деген білдіреді ғой. Жоқ, n+1 емес, 2n+1. А, я дұрыс. Мынаны түсінген шығарсыздар, 2n+1 деген как бы мынау ортаңғы элементті алады. Өйткені 2n+1 деген орнына қоятын болсаңыздар, ол мынау сандарды қандай сандар деп атаушы еді? Шексіз сандар ма еді? Так, блин. 2n+1 деген бұндайларда бір сандардың аты бар еді өзі, так. Маған қазір аты есіме шығып тұршы өзі. 2n+1 деген ортадағы элементтер берді. Қазір қараңыздар, егер мынаны бәрін копировать етіп аламын да, мына үш элементтің копияларын тағы да жасайтын болсам, мынау үшеуін қазір выделить етемін да, Ctrl Alt Shift пен төменгі стрелканы бассам, солардың дупликат жасалынады. Сол кезде мына алты түрлі элемент шығады. Сөйтіп мына жерде 2n+1 деген мынандайды алып тұр. Бізге бірақ бұл емес, ортаңғы элементті алу үшін бізге n2 керек, по-моему. Бұндай элемент емес, так, тұра тұрыңыздар. n+2. Жоқ, n+2 емес, ё-моё. Неге бүйтіп қубатыр, е? Бірінші элементіне 2-ні қосылады да. Қазір бір минут тұратыңыздар. Так, все, мен формуласын таптым. Ол 3n-1 екен, яғни қараңыздар, бұл жердегі n деп отқандар ол мынау категория айтемдердің реттік нөмірлері. То есть, мысалға мынау 1 болған кезде 3n, так, 1 беріледі. То есть 3-ке 1-ді көбейтсеңіздер 3 болады да, -1 болады, 2 болады. То есть ол кезде только екінші элементіне ғана беріледі. Потом, то есть бұған берілмейді ол. Так, тұра тұрыңыздар, мынерде 3+1-ің 4 болады. 4-тен -1-ді алсаң 3 болады, иә? Білем, мынаны вообще қалай айту керек екенін түсінбей жатырмын ше, сіздерге түсінікті айту үшін. Мынандай сандарды интернеттен іздеу керек еді. Бір математикалық есеп бар еді осындай. Так, так, так. Мынаны пока түсіндіре алмаймын шын аны. Мына жерде 3n-1 дегенді қай жақтан алынып тұр деген, яғни ортасына ғана көк түс береді. Мысалы қазір мерге бір гринді беретін болсам сіздерге түсінікті болу үшін. Мына мына жасыл түс только орталарына ғана беріліп тұр. Бұл не үшін олай беріліп жатыр десеңіздер, просто мына 3n-1 деген всегда екінші мәнін қабылдайды. Қараңыздар, мерге мынау 1-ді қойған кезде 3 көбейтілген 1 алынған 1 ғой. Енді 3-ке 1-ді көбейтесіздер да, сөйтіп 4 болады. 3-ке 1-ді көбейтесіздер, сөйтіп 3 болады. 3-тен 1-ді алсаңыздар екінші элементі, мынау екінші элемент, дұрыс па? Енді 3 көбейтілген 2 алынған 1 бізде 6 алынған 1-ге тең. Ол бізге мынау 5-ші элементін береді. Қараңыздар, мына есептейтін болсаңыздар, қазір мына кішірейтіп көрсетейін сіздерге. Мына 1, 2, 3, 4, 5-ші элементі бізге мынау элемент беріп тұр. Сол үшін осы n деген осындай да пайдаланады. Просто мен мына математикалық бір аты бар еді бұндай есептер шығарудың ше. Тура прогрессия ма, арифметикалық прогрессияға ұқсас. Енді бізге мына green емес, енді осы жерге бізге подцентру керек, яғни text align дейміз да, center дейміз. Жоқ, бізге мынау div-ті центрге қоя алмаймыз ол пока, иә. Значит, оны бетеміз text align емес, display flex арқылы істеу керек. Display flex align items, жоқ, align items емес, justify content center болу керек. Міне енді тураланды. Одан кейін мынау Осыны дәл осын копирт ете аламыз да, мына қа ставить етеміз. Мына green'нің орнына мен газенді бір қандай түс бар өзі? Бір redке ұқсас, бір rosy brown деген түсті таңдайын. Қараңыздар, енді мына жерде мынау 3n емес, бұл жерде 4n минус жоқ, 4n емес. Просто 3n дей салау керек, походу, өйткені бізде анау дайын тұр уже. А, иә, міне 3n десеңіздер, уже мынау жағы, мынау соңындағы элементтер выделяться етіледі. Бізге мына центр емес, мына жерге бізге justify content flex end деген пайдалану керек. Сол кезде ол мынау жанына жабысады. И енді мынау түстерді аптестай салайық. Міне көрдіңіздер ме? Енді мына түстерді алып тастасақ, міне сол кезде міне мынандай нәрсе пайда болды, көрдіңіздер ме? Біздің по дизайны кетіп жатыр. И потом артында мына что-то red тап тесілаш керек емес нәрсе. Міне по дизайны кетіп жатыр. Енді одан кейін мынаған енді бізге мән беру керек. Категория item дерге біз береміз empty дейміз да, margin top бізге 150 пиксель десек вроде нормально. Енді қазір сол кезде міне более-менее нормально. Одан кейін қараңыздар, мына ортаңысы төмен қарай түсіп тұр ә. Соны істеу үшін мынау жәнілегінде enter the child дегенді пайдаланамыз. Яғни enter the child деген псевдоселектор, естеріңізді сақтаңыздар, ондай қосынтек арқылы жазылатындардың барлығы псевдоселектор деп аталады. Ал былайынан әшейін жазылатындар мыналар селектор да. И бұған жазу үшін enter the child бізге енді бұл ортасын түсіру үшін. А, бізге оны жазудың қажеті жоқ екен ғой жаңадан ше. Ол бізде мына дайын тұр ғой мына жерде. Бұл жердің сәл margin тобын сәл көбейтеміз. Бұл жерде margin тобы бір так, допустим, бір 60 пиксель болсын. Так, что-то 60 пиксель онша мән берілмейтін сияқты дұрыс е, 70, жоқ, 70 емес, 80 десек қалай болады екен? Margin тобы емес, мына padding топ деп көрейікші. Міне сол кезде біздің по дизайну әдемі болып тұр. Так, енді қазір өте қиын жер. Мына жерде енді мынау байрлердің бәрі керек емес уже. Біз просто андай документ ұзартып үшін керек еді басында. Так, мына жерде бірдеңе өшпей тұр ғой. Так. Бізде мынаяқта категория неге margin 60 пиксель деген істемей тұр, түсінбедім. Былай жабысып қалатыр да. Ондай болса категорияның астына margin bottom деп жазып көрейінші. Margin bottom 150 пиксель деп бір үлкен размер беріп көрсек қалай болады? Так, мынау неге жабысып тұрған түсінбей қалдым мен, неге main жабысып тұр бізде? Ой, жұмыс категориялары. Бізде мынау main'ді жабысып тұр екен, соны жабыстырмау үшін бізге main'ға бір стиль беріп кете салайық. Main tag'қа беру үшін былайына main деп бере салсаңыздар да болады, просто. То есть былайына нүктесі арқылы жазылған нәрсе ол tag'қа беріледі дегенді білдіреді. Так, main дейміз да. Бұған margin bottom 40 емес, бір 50 пиксель беріп көрейік сол кезде. А, енді міне ажырат. Неге бүйтіп қуып атқан түсінбедім, бізде row болған соң қуып атыр. Так, енді мынау суреттердің орнына басқа мына суреттерді қояйық. Мына жерде той суреттер деген, бізде ағылшынша той деген wedding. Так, той суреттері бір любой біреуін тарта салайық. Біз бағаналы бір жалпақ суреттерді тартық, енді мынандай ұзын сурет тартайық. И wedding, потом бизнеске байланысты, бизнесті commerce деп жазсаңыздар. мынандай бир сүрөттөр чыгат. Либо мына бир сүрөттү скачать салайк. Но бул жерде өздөрүңүз билесиздер, өздөрүңүз мен именно мен тартып аткан сүрөттөрдү тартуудун гана жок. Именно портрет ағылшынша portraits деп жазылат. Portraits. И ошол жерде мына бир кыздын сүрөтүн тарта салайык. Так, показать папки, что-то видео урок легко создать готовое. Нас скачать этот пост, что-то 5 мегабайт, что-то память кубикен. Так, ендом на шивун, так только назовем на обновите салайн. Интак бар екі үш, осы шивун выресет аламында біздің нау проект тұрған папкаде имейджістің ішіне лақтырамын. Так, бізде біріншісі бизнеске байланысты переименовать етеміз да cat сызықша commerce деп жаздырдым ба не болмыз. Так, переименовать commerce так commerce так осылайм еді өзі. Ну, короче, пофигу берді атты қалай жазу не обязательно. Так, енді мына мына қыздың суреті ол портрет еді бізде. Переименовать Cat сызықша portrait. Так, үшіншісі бізде томызы деген now wording. Переименовать, яғни свадебный. Cat сызықша wording. Так, енді астына барамызда мынау дизайндағындай той суреттерді деп жазып шығамыз. Так, бізде оннан ашу керек. Именно табиғат көріністерінің орнына бізде 5-ші элемент, 4-ші элементке той суреттері дейміз де. Сөйтіп, мына жерге ағылшынша неде альтернативный текстер жазып десеңші кетті ғой. Мына қызықты сәттер, мына табиғат көріністер деген орнына қызықты сәттер деп жазу керек. Именно love story дегенді мынау табиғат көріністерінің орнына жазу керек. Nerede mına пробелді өшіртсей салайық. И алма жерде мына той суреттері болады. Так, одан кейін мына cat nature'ның орнына той суреттері бізде wording.jpg. Так, потом бізде ол одан кейінгісі бизнес. Бизнес. Бұл жерде cat. Cat commerce. Так, дальше бізде портрет. Портрет. Так, мына копирлеп салайыншы. И мына жерде cat сызықша portrait. Так, болды дейм. Так, бізде мына дизайн дайын, бірақ енді қараңыздар, бұл адаптивный емес. Міне қараңыздар, маған қазір кішейте берсем, бізде мына быт-шыт болып кетіп жатыр. Осыны сіздерге как бы үй тапсырмасы ретінде осыны өздеріңіз істеп көріңіздер. Егер болмай жатса, біз келесі уақытта мен осы нені қалай адаптивный істегенім жайлы келесі видеода айтып кетемін. Бірақ енді осыны өздеріңіз істеуге тырысып көріңіздер. Өткен осы уақытқа дейін уже как бы адаптивный дизайнды жасауды талай рет істеп көрдік. Мына үстіңгі жақтарда да, мына астыңғы жақтарда да. Бүгінгі сабаққа осы, келесі сабақта жолыққанша сау болыңыздар.